цесна, отбасылық озық дәстүр. Кейде қамырмен жұмыс істеу бір ризасыз жұмыс сияқты. Ұзақ және сарқылмас дегенмен ода тұрған ештеңі жоқ. Бүгін біз сіздерге ерекше кекстер дайындайтын боламыз. Менің атым Роман Дубинский және бұл нан жылуы бағдарламасы. Менімен қатар Куквелл аспаздық мектебінде робот Робби да бізбен бірге. Қайырлы күн. Және сіздермен кешірек таныстыратын қонағым да бар. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Біздің кекстарды даярлау үшін бізге қажет ингредиенттер. Тоз, қамырдың қопсытқышы, кілегей, ірімшік, қант ұнтағы, жұмыртқа, сармай, жидектер, лимон және әлбетте ұн. Біз цесна ұнының екі түрін қолданатын боламыз. Біріншісі жоғары сортты ұн, екіншісі Б дәруменіне, Е дәруменіне, кальциге, магниге және темір дәрумендеріне бай тұтас бидай ұны. Сондықтан ең алдымен ұнды тазартып алғанымыз дұрыс, ол үшін бізге елегіш керек. Үй жағдайында үнемі кішкентай саңлаулар бар електі пайдаланыңыз. Біз 50-50 пайдаланатындықтан тұтас бидай ұнының жартысын қауіпсіз түрде араластыра беруге болады. Ашқыны әлі күнге дейін кекстер үшін қолданатыны рас па? Оларды әрдайым пайдалана ма? Ашқы шыны керек кекстерді дайындау рецепттері аз емес, оның көбісінде ашқы болуы мүмкін. Мен де көрсетем, бірақ өзім көрген емеспін. Кекстің ең жақын туысы ол орыс торты. Дәстүр бойынша ол ашқы қамырынан дайындалады. Жоғары сорт ұнын елегіштен өткіздік, ал тұтас бидай ұнын елегіштен өткізбей бірден саламыз. Себебі пайдалы дәрумендер елегіште қалып қою әбден мүмкін. Ұнды салғаннан кейін жақсылап, бір текті массаға келгенше араластырамыз. Жалпы кекстарды қашан және қалай ойлап тапты? Бұл сұрақ маған жетерліктей қиын, сол себепті бұл сұрақтың жауабын досымыз Роббидан сұрармыз. Кекстің пайда болу тарихы сонау ежелгі Рим заманынан бастау алады. Олар 16-шы ғасырда қант ашылғанда және ол Америкадан беріле бастағанда өте танымал болды. Содан кейін бүкіл Еуропа бойынша кекстар таратыла бастады. Бүгінгі күні оның жүздеген түрлі рецептері бар. Тамаша, ал біз қамырымызға көшейік. Қамырды дайындау үшін бізге 3 жұмыртқа керек. Содан кейін көз мөлшерімен сарымай қосамыз. Сіз кез келген майлылықтағы сарымайды пайдалана аласыз, сонда бәрі жеңілдейді. Енді бұны араластырылып тұрған ұнға 8 аз қасық қосамыз. Не себепті біз ұнның екі түрін қолданамыз? Себебі біздің кекстарымыз тек қана дәмді емес, әрі пайдалы болу үшін. Жоғарыда айтып кеткенде, жоғары сортының және тұтас бидай ұнын қолданамыз. Әрине жай ғана ағынымызды қолдана берсек болады, бірақ біздің кекс тәтті ғана емес, әрі пайдалы дәрумендерге толы болу үшін біз тұтас бидай ұнын қостық. Енді 8 ас қасық қант қосып жақсылап араластырамыз. Және 1 шай қасық тіпті одан да аз қамыр қопсытқышын қосамыз. Не себепті қамырды қойған кезде жел болмасын деп бәрін жауып тастайды? Бала кезімде есімде ас үйде бәрін жауып тастайтын. Ол сіздің жасап жатқан қамырыңызға байланысты. Егер сіздің қамырыңыз ашқы қосылған және оның көтерілуіне және оның көтерілуін және жаюын күтетін қамыр болса, демек оған жел кедергі болатын рас. Тіптен газды қосып қойған кездерде болған. Бұл жылы жердің элементі болып табылады. Егер де сіз қамырдың көтерілгенін қаласаңыз, онда жылы жерде болғаны дұрыс. Енді лимонды алып, қабығын аршып, өткізгіштен өткізіп қосамыз. Лимонды қосу, қоспау сіздің қалауыңызға байланысты. Қамырды немен және қалай араластырған жөн? Қолмен араластырған дұрыс сияқты.
Бұл қамыр сұйық қамыр түріне жатады. Сол себепті бұны қасықпен немесе арнайы араластырғышпен араластырған дұрыс. Өйткені қоспада ұнның мөлшері аз және сары май көбірек, яғни майлы қамыр десек те болады. Сол себепті бұл өте жабысқақ қамыр. Ал ашытқа қосылған қамыр әрине міндетті түрде қолмен араластырылады. Мәселен, қамырымыз көтерілмей қалды дейік, ондай жағдайда не істейміз? Көтерілмей қалса, егер көтерілмей қалса, онда сізге қайтадан қамыр жасауға тура келеді. Себебі сіздің ашытқышыңыздың күші аз болғаны. Немесе сіз мәзірде бір нәрселерді дұрыс жасамай ұмытып кеткен боларсыз. Алақай, алақай, менің әнім ақбидай, бауырсақ пен тәтті шай, әкеледі әжетай. Алақай, алақай, алғыс айтам әжетай. Цесна, отбасылық озық дәстүр. Біз лимонды аршып қойдық, қазір лимонның шырынын қосамыз. Көріп тұрғандарыңыздай, қамырымыз қалыңдау. Оның жартысы жеткілікті. Қамыр аздап, мен айтатындай, босаңсып қалып, бір шамаға жеңілдеу болды. Біз кекстердің пісіретін арнайы пішінін қолданамыз, оның ішіне 12 кекс сияды. Бірақ кекстарымыз керемет шығу үшін, біз бірден арнайы пішіндерді қолдана салмаймыз. Әрқайсына аз қасықтап салып отырамыз. Салыңыз. Бұл қамырдың кекстен басқа тағы да өте қызықты не даярласа болады? Нан пісіруге болады. Бұл нанның кішігірім үлгісі десекте болады. Сіз үлкенірек пішінді ала аласыз. Және шаршы нан түрінде пісіріңіз. Қамырға пісіру ұнтағы қосылатындықтан ол қамырды көтереді, және жұмыртқалардың табиғи болуына байланысты ағуыз да біздің нанды көтереді. Яғни бізде ұнның екі құрамдас бөлігі бар, оның арқасында қамыр көтеріледі. Біздің пішінге ойлағандай тура 12 кекс шықты. Енді біз ештеңе күтпей батыл түрде 170 градусқа дейін қызған пешке кексті жібереміз. Пісіру уақыты 15-20 минут, яғни кекстер піскенше. Біздің дәмді тағамдар цесна тамашанынан дайын болғанға дейін біз әшекейлерді дайындаймыз. Атап айтқанда жидектер қосылған сүтті крем. Үлкен күрекшемен сүтті кремді аламыз, біреуін екі мөлшерге қосамыз. Мысалы, егер біз 100 грамм сүтті крем қоссақ, онда бұл 50 грамм қаймақ қосамыз. Сізге ұнайтын кез келген қаймақты алсаңыз болады, майлылығы маңызды емес. Мұқият араластырыңыз. Кекстерде тағы да немен әшекелеуге болады? Кез келген нәрсемен әшекелеуге болады. Шынын айтсам, ол әр аспаздың немесе үй шаруасындағы әйелдердің қалауына байланысты. Әшекелемей-ақ қойсаңыз да болады. Немесе жидектерді кекстің үстіне қоюға және ұнтақталған жаңғақ себуіңізге болады. Англияның дәстүрлі Рождество кексі ақ глазур немесе марципанмен әшекеленеді екен. Түйіршіктер болмасы үшін біз сүзбемізбен кілегейге екі аз қасық қант ұнтағын қосамыз, жақсылап араластырамыз. Сәл қышқыл дәм шығу үшін біз лимон шырынын қосамыз. Енді жеке ыдысқа жидектер мен бір аз қасық қант ұнтағын қосамыз. Және біз өзіміздің кілегейіміздің түсін сәл өзгертеміз. Ойнамалы түстер шыға келді. Бірінші қызыл, содан соң күлгін қызыл түстер пайда болды.
керемет. Бізде керемет текстура шықты десек те болады. Мақты кемпір қосақ десек те болады. Міндетті түрде балғын жидектерді қосу керек пе? Негізі жаңа жидектер қажет. Әрине, егер сізге жидектер айталық, 90 немесе қаңтар айында керек болса, онда әрине сіз мұздатылған жидектерді қолданасыз. Ал егер джем қоссақ? Джем әрине болады. Сіз көңіліңізден шыққан дүниенің бәрін пайдалана аласыз. Джемді де қоссаңыз болады. Ондай жағдайда сіз сүтті кремге ұнтақ қантын қоспаңыз. Қазақтың дархан жерінен алтын бидай алқабынан цесна макарондары. Бидайдың қатты сұрпынан өндірілген цесна макарондары. Отбасының сүйікті тағамы. Цесна сапа әрқашан. Құрметті достар, керемет, хош иісті цесна ұнынан дайындалған біздің тәтті тағамымыз дайын. Енді біз оларды үстелге қоямыз. Біз әшекелеуге кірісіп жатырмыз, жақсы тездетіп үстелге отырайық. Тездетіп әшекелеңіздер, дәм татуға асығып тұрмын. Ондай жұпар иіс оған лайық. Мен сізбен толықтай келсем, біздің ойнамалы түстеріміз қаншалықты тамаша екенін көріңіз. Себебі біз кілегейімізді аяғына дейін араластырмадық. Сол себепті кремді көп қолдануымызға болады. Бұл бір нағыз торт болды ғой. Басқаша айтқанда олар капкейки деп аталады. Тамаша, бәрін үстелге шақырамын. Және әрине, бүгін бізге керемет капкейкиларды жасауға көмектескен біздің қонағымызбен танысатын боламыз. Біз жоғары сапалы ұнды елеуіштен өткізіп, оның үстіне тұтас бидай ұнын қосамыз. Жеке кесеге жұмыртқа, ұн, сұйық май мен қант ұнтағын қосып, мұқият араластырамыз. Пісіру ұнтағын бір шай қасық қосамыз. Қамырды белгілі текстураға дейін жеткіземіз. Енді лимон шырынын қосамыз. Оны да жақсылап араластырамыз. Қамырды печенье пішінінде бөлеміз. Және алдын ала 170 градусқа дейін қыздырылған пешке 15-20 минутқа жібереміз. Сонымен қатар қаймақ пен ірімшікті жақсылап еземіз. Ұнтақталған қант пен 2 лимон шырынынан 2 ас қасық қосамыз. Аз мөлшерде қант ұнтағын қосып араластырамыз. Бұл кекстерді безендіру үшін. Ас болсын. Құрметті достар, бүгін бізде қонақта керемет әнші Максим Лесников. Біздің керемет кекстерден дәм татыңыз. Еске сала кетейін, біз ұнның 2 түрінен кекстер дайындадық. Тұтас бидай ұны және цесна жоғары сорты ұны. Дәмі керемет. Роман, сен сиқыршысың. Мен бүгін кешке үйде дәл осылай істеуге тырысамын. Рахмет. Құрметті достар, бұл бағдарламадан кейін сіз үйде бірдей кекстерді дайындауға тырысатын боласыз деп үміттенемін. Сіздермен бірге мен Роман Дубинский және бұл нан жылуы бағдарламасы. Бүгін біз сізбен бірге Куквелл аспаздық мектебінде пісірдік. Келесі кездескенше. Сау болыңыздар. Цесна. Отбасылық озық дәстүр.